Ақпараттарымызды жалғай түссек, бүгін Яссы қонақ үйінде университетіміздің ардагерлік қызметкерлеріне қонақ асы берілді. Мерекелік жиында білім ордасының барлық декандары мен президенттері қатысты. Толығырақ Жазира Әбдіқасымқызы баяндайды. 7 май отан қорғау күніне арналған бұл іс-шарада ардагерлерге ерекше ілтипат көрсетіліп, гүл шоқтар ұсынылды. Бүкіл түркістандықтарды, жалпы қазақстандықтарды бүгінгі ұлы мереке 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Біздің Түркістанда бүгін отан қорғаушыларға деген үлкен бір ілтипатпен іс-шарамен басталды. Таңертең біздің есімхан алаңында отан қорғаушы қызметті аттанып бара жатқан жас ұл-қыздарымызды аттандыру шарасы өтті. Ол жастарға өз отан алдындағы борыштарын абыроймен атқарып қайтуына үлкен тілектер айтылды. Сонымен мереке-мерекеге ұласып, ортада өнерпаздар, ән-шашулар ортаға салынды. Осындай басқосуда университет ректоры ел батырларына ізгі тілектерін арнады. Енді айтарым, мұндай соғыс ешқашан қайталанбасын. Барлықтарыңызға денсаулық, бүкіл балаларыңызға, үлкендеріңізге әрқашан да бейбітшілік, аспан, ұзақ өмір солай тілеміз керек. Еліміз тыныш болсын. Мынау сұрапыл соғыстар тек қана бұрынғы кино арқылы, тарих арқылы, сіздердің естеліктеріңіз арқылы оны халыққа қайталанбас үшін жеткізіп отырайық. Жеңіс күні құтты болсын, мейрамыңыз құтты болсын, астарыңыз дәмді болсын. Намысты қолдан бермей, қасыққаны қалғанша айқасқан батырларымызға қалай құрмет көрсетсек те, артық болмас. Кез келген ардагер азамат елдің бетке ұстар туы емес пе? Ригада жоғары әскери білім алған, сонсын Москвадағы әскери саяси академияда оқып, сонда Союз Советтер одағы кезінде кандидатский доктор қорғап, совет кезінде профессор болғанмын. Кейін тәуелсіздік басталған соң осында Қазақстан келдім. Кезінде қан майдан соғыстың ортасында жаумен алысып жүрген ағаларымызды құрметтеп қошеметтеу біздің басты парызымыз. Осылай ел тыныш, жұрт жайсаң дастарханның басында бірігіп отыруымыз да осы батыр ағаларымыздың арқасы. Жазира Әбдіқасымқызы, Нұрдин Искаков, Аластан Маметов, Тұран Түркістан.